Ал жан түршігерлік жарылыстан қаза болған 9 азаматта келісім шарт бойынша жұмыс істеген марқұмдар 29 бен 52 жас аралығында азаматтар екен. Әзірге 4 марқұмның тұлғалары анықталып жатыр. Көз жұмғандар 1981 жылы туған сержант Марат Мешінбай, 1981 жылғы ефрейтер Руслан Жанболатов, 1969 жылы дүниеге келген әскерилендірілген күзет қызметшісі Оразбек Далибаев және оңтүстік аймақ әскери прокуроры әділет полковнигі Арман Қапезов, 1992 жылы туған өрт сөндіру бөлімінің бастығы Еркін Надырбеков.